Мемлекет басшысының 2024-2028 жылдарға арналған ауыл шаруашылығы өнімдеріне екі есе ұлғайту тапсырмасы шеңберінде биыл Қостанай облысында 40 ветеринариялық пункттер салынады. Ауылдық округтердің орталықтарында бой көтеретін шағын пункттер саны 40. Қазір байқаулық конкурстың кезеңінде тұр. Бұған қарай биыл осы жылда 40 айында облыстық бюджеттен 120 миллион теңге көлемінде ақша бөлінген болатын. Бүгінгі таңда ветеринария басқармасы техникалық ерекшелігін дайындаған болатын. Артынан мемлекеттік сатып алу порталында бұл лот орнатылған болған. Бүгінгі таңда потенциалдық жеткізушілердің өтінімдері қабылдануда. Металл конструкциядан жасалатын ғимарат 25 шаршы метр болмақ. Бұл жерге ветеринария мамандары келіп, ауылдық округтегі қажетті жұмыстарын еркін өткізе алады. Шағын дүңгіршектердің өзі толық жабдықталған. Ол тасымалдауға да қолайлы болмақ. Модульдық ветеринариялық пункттердің негізгі функция бұл ветеринар мамандарға жұмыс және еңбек жағдайларын жасауға арналған. Ветеринариялық дәрігерлер, мысалы, бұл ветеринариялық пункте қоймасыға арнайы холодильникке, тоңазытқышқа ветеринариялық препараттарды сақтай алады. Температурлық режимді сақтау үшін. Бұдан басқа халыққа мемлекеттік қызметтерді көрсете алады. Мысалы, ветеринариялық паспорт бере алады, ветеринариялық анықтама бере алады. Модульдік ветеринариялық пункттер биылғы жылы толық сатып алынбақ. Олар облыстың 18 аймағына қондырылады. Бұл жерге мамандар келіп, қажетті қызмет түрін жасай алады. Осының арқасында бұл сала қарқын алып, ауыл шаруашылығы ілгерілейді. Бұл жол картасы бағдарламасы бойынша 3 жылға жоспарланған. Кейін бұл шама 78-ге дейін жетеді. Валерий Тощев, Аслан Бекмет, Алау телеарнасы.